қыркүйекте Бишкекте өткен екен. Сол жолы мия қазір таңда міне. Шмидгал қазір таңда әуелі топ көтерген болатын, ал 6-шы номер Қайрат Нұрдәулетов жаңа ғана гол соқты. Что стандарты в исполнении теперь уже футболиста первой немецкой Бундеслиги отменные. Это был штрафной, да, и с учетом того, насколько мощные рослые форварды у нас Джалчиев. Опасный момент, удары, второй мяч в сетке ворот наших гостей. 2-0. Нурдаулетова это был уже третий мяч в составе национальной сборной, то поздравим форварда шымкентского Ардабасыда Уренбека Ташимбетова. Он открыл счет забитым мячам за национальную сборную. Проводит он сегодня третий матч в футболке сборной Казахстана и открыл счет забитым мячам. 2-0. Ия, Казахстан командасы қазір алда келе жатыр. Есеп талынан қырғыз құрама командасының ойыншысы лақтырады. Доп қақпашы алаңында. Сәтсіздік қырғыздар болды. Ну да, вот здесь, конечно же, ошибку допустил голкипер сборной Казахстана. Такие мячи нужно брать. Ну, посмотрим. Современный розыгрыш стандартного положения. Далекий вброс мяча и подключившийся к атаке защитник Азамат Байматов сократил отставание в счете. 2-1 в пользу сборной Казахстана. Келгенекен, Ордабасы командасының қақпашысы. Ал бүгін қорғаныста қазір қайтадан әңгіл допты қақпаш алын қайдалақтырған болатын. Тамаша гол қайтадан Тәжімбетов. Әңгіл бүгін өте сәтті ойнауда, оң қапталда. Жаңағына әңгіл допты ойынға қосқаннан кейін жаңағына біздің қақпаға гол соққан қырғыздың орталық қорғаушысы қателесіп кетті дағыны. Біздің Бауыржан, кешірім өтінем, Дәуренбек Тәжімбетов түгінен. Не совсем точно. Сейчас с мячом уже гости, ну и они теряют мяч, наши защитники. Вот слишком вальяжно действовали, обрез и удар с дальней дистанции. И вновь Алмат Бекбаев. Но это, конечно, уже ни в какие ворота, простите за каламбур. В таких ситуациях, конечно, лучше менять голкипера. 17-й номер у гостей Каюм Шарипов делает счет 3-2. Я выключу. Спокойно развел мяч и вратаря по разным углам. И счет 4-2. Кайрат Нурдаулетов. Төртінші голын соқты. Бүгінге дейін Кайрат құрама сапында 22 ойын өткізіп, сол 22 ойында 2 гол соққан екен. Ал бүгін өзінің 23-ші ойынында тағы да 2 гол назад. Ну, нужно продвижение вперед. Киров зацепил мяч, обокрал. Отличная передача. И вот он, пятый мяч в воротах сборной Кыргызстана. Хет-трик оформил Дауренбек Тажимбетов. Браво! Рига, жалпы Казахстан құрама командасының сапында 3 гол соққан ойыншылар кемде кем. Біздің ең үздік бомбардир Руслан Балтиевтің есеп еншісінде не бар? 13 ғана гол бар. Бұған дейін біздің құрама командасының сапында соңғы рет хет-трик жасаған, егер мен қателеспесем, Виктор Зубарев болады.